Арма ағайын, қоғамдық кеңес деген бар. Елімізде 2016 жылдан бері құрыла бастады. Қоғамдық кеңестерді енгізу мыңдаған белсенді азаматқа мемлекеттің қоғамдық өміріне араласуға мүмкіндік берді. Шешімдер қабылдану кезінде қоғамдық пікірмен санасуға әкелді. Ал енді осы кеңестердің не мақсатпен құрылғандығы, атқарып жатқан қызметі 13 қараша күні өтетін қоғамдық кеңестердің бірінші республикалық мәжілісінде талқыға түседі. Ендеше студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы Дін істері және азаматтық қоғам министрінің орынбасары Абзал Нүкенов бұл шараның міндеттері мен күтілетін нәтижелері жөнінде баяндайды. Абзал Нүкенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алда үлкен шара тұр, жұмыс шашетектен ендеше. Бірақ бұл шараға кіріспес бұрын алдымен осы қоғамдық кеңес жайлы сол ұғымға тоқталып өтсек, өйткені бұл Қазақстан үшін жаңа ұғым екен. Жалпы қоғамдық кеңестер әлемде орын алады. Ондай әлемнің озық елдерінде бұл қоғамдық кеңес деген жаңа өзіңіз жақсы айтып өттіңіз. Қоғамның әртүрлі салалар бойынша мүддесін және оның мұқтажын жеткізіп отырады және оның мемлекеттік органдардың шешім қабылдау кезінде қоғамдық кеңестер арқылы қоғамның жалпы пікірін әртүрлі мәселе бойынша біліп отыратын және соны ескеріп отыратын үлкен құрал. Екіншіден, жалпы қоғамдық кеңестер Қазақстанда 2016 жылдың басынан бастап жұмыс атқара бастады. 2015 жылдың соңында тиісті заң қабылданды. Бұның бәрі елбасының ұлт жоспары үлкен құжатының айналасында атқарылып жатқан дүние. Бұл қоғамдық кеңестердің бүгінгі бізде Қазақстандағы табиғаты, мемлекеттік органдар мен қоғам өкілдері бірігіп, мемлекеттік орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың қызмет ету аясында тиісті қоғамдық кеңестер құрылады. Ол қоғамдық кеңестер осы мемлекеттік органның жергілікті болсын, орталық болсын, мемлекеттік органдардың қызмет аясындағы түрлі мәселелер бойынша өзінің қоғамдық жаңағы пікірін, ұстанымын, мониторингін, бақылауын жүргізіп, өзінің жаңағы ұстанымдары мен жаңағы ұсыныстарын беріп отырады. Қарапайым халық осы қоғамдық кеңестің мүшесі атана ала ма? Әрине, қоғамдық кеңеске кез келген қазақстандық азамат кіре алады. Оның бірнеше шарты бар. Ең бастысы, бұл жаңағы қоғамдық кеңестер туралы, қоғамдық кеңес құру туралы тиісті шешім қабылданған кезде жаңа мемлекеттік органмен сол жаңағы жария бойынша барып, өзінің ұсынысын енгізеді және ол жерде бәрі ашық түрде сайлау, өзі таңдау ішінде таңдау жүйесі бар, сол таңдау жүйесі арқылы. Мәселен, өзін өзі ұсынған азамат болсын, басқа қоғамдық ұйымдарға ұсынылған азаматтар болсын, жаңағы бәрі жинақталады да, жаңағы белгіленген тәртіп бойынша өзінен басқа адамдарға дауыс береді. Сондай әділ шешім арқылы қоғамдық кеңеске мүше бола алады кез келген қоғамдық азамат. Біріншіден, екіншіден қоғамдық кеңестер жалпы мемлекеттік органдардың да өкілдері қатысады оған. Бірақ мемлекеттік органдардың өкілдері жалпы кеңес мүшелерінің 3-тен 1 бөлігінен аспау керек. Яғни енді жаңа 30-33%-дан астап, артық құрамайды. Қалғандарының бәрі азаматтық қоғам өкілдері болуға тиіс. Осы 13-ші қарашада өтетін бірінші республикалық мәжіліске тоқталып өтейік. Бірінші деп енді ат айтып тұр, бұл бұрын соңды болмаған мәжіліс. Тұңғыш рет өткізіліп жатыр. Бұл жалпы бұл ойдың қалай туындағанын айтайын. Министрлік, өздеріңіз білесіздер, құрылғанына 1 жылдан астам уақыт болды. Таяуда ғана елбасы министрді қабылдап, өзінің тиісті тапсырмаларын берді. Жалпы қоғамдық кеңестердің жұмысын үйлестіру бойынша біздің министрлік тиісті уәкілетті орган болып табылады. Сондықтан да осы жұмысты жүргізу барысында біздер көптеген сарапшылармен, қоғамдық кеңестердің өкілдерімен кездесу жұмыстарын жүргіздік. Олармен пікір алмасу барысында 2016 жылы екі жылдай уақыт жұмыс жасап жатқан қоғамдық кеңестердің әрине тәжірибе өмір болғаннан кейін ол өзінің талаптарын қояды, жаңа дүниелер енгізеді. Сондықтан да қоғамдық кеңес мүшелері тарапынан, сарапшылар тарапынан қоғамдық кеңестер жұмысын жетілдіру мәселесі қозғалды. Және де бұл мәселе елбасының тікелей қадағалауында қоғамдық кеңестердің жұмысын үнемі жетілдіріп отыру тиісті тапсырмасы бар елбасының. Сондықтан да бұл жұмыстарды біз үйлестіру органы ретінде, мемлекеттік орган ретінде бір жақты ғана немесе таңдаулы адамдармен ғана жүргізе алмаймыз ғой. Жалпы қоғамдық кеңестердің тәжірибесін топтап жүйелендіріп, соның негізінде оның жұмысын жетілдіру бойынша келіспішкен тон келте болмайды дейік, келіскен түрде шешім қабылдау үшін осындай қоғамдық кеңестердің бірінші республикалық мәжілісін өткізу бойынша ұсыныс бердік, үкімет оны қолдап тиісті тапсырма берді. Соған байланысты осы бұйырса, осы 13-ші қараша күні
бірінші мәжілісті өткізбекпіз. Қатысушылар кімдер? Бүткіл Қазақстанда 229 қоғамдық кеңестер жұмыс атқарады. Өңірлерде Соның әр өңірлерден, бәр жерден, барлық қоғамдық кеңестерден кем дегенде бір уәкілі қатысады. Біз тиісті хаттарды, шақыруларды жібердік. Оған және тек қана қоғамдық кеңес мүшелері емес, басқа да сарапшылар, депутаттар, мәслихат депутаттары, жалпы қоғамның белсенді өкілдері, тиісті әртүрлі үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысады деп күтілуде. Жалпы саны 500-ге тарта қатысушылар болады деп күтіп отырмыз. Енді әрине бұл жерде алдын ала жұмыс жүргізген кезде әртүрлі қалыптасқан мәселелер, халыққа жиналып қалған мәселелер бойынша бізге әрбір қоғамдық кеңестің тәжірибесі өте құнды, өте мәнді. Сондықтан да біз әрбір қоғамдық кеңестің пікірін сол жерге жинақтауға тырысамыз. Енді осы мәжілістен не күтесіздер? Мәжілістен біз бірінші кезекте, сіз білесіз бе, 229 қоғамдық кеңес деген ол 229 ой, 229 пікір. Біз жұмыс барысында осындай пікір әр алуандылығы ол өте жақсы нәрсе. Бірақ шешім қабылдау үшін оны жақсылап жүйелендіру керек те, бір ортақ шешімге келу керек. Сондықтан да біз қоғамдық кеңестердің мәжілісінен осы әртүрлі, мәселен, қоғамдық кеңестер құрамында мемлекеттік органдар өкілдері қанша болу керек дейді. Біреулер айтады, ол жаңағы 3-тен 1-нен аспау керек дейді. Біреулер айтады, жоқ, ол қоғамдық азаматтық қоғам өкілдерін көбейту керек. Біреулер мүлдем айтады, мемлекеттік органдарын қоспау керек. Бірақ қоғамдық кеңес болғаннан кейін ол жерде тек бір тараптың ғана үні емес, әр тараптың үні естілу керек қой. Сол кезде ғана шешімі, олардың ұсыныстары жан-жақты қамтылған болады. Сондықтан да осындай мәселелерде әртүрлі ұсыныстар болады. Біреулер айтады, немесе 20%-ға дейін қысқартайық дейді мемлекет. Сондай мәселелердің бәрін сол жерде жүйелендіріп, осындай мәселелер көп, бір 10 шақты күрделі мәселе бар. Соны сол жерде талқылап, жалпыға бірдей ортақ шешімдерге келетін бір ұсыныстар алсақ, содан кейін сол ұсыныстармен ары қарай егер де ол мәжіліс заңдарға өзгеру енгізу керек десе, онда ол мәселені пысықтауға болады. Егер де ол жаңағы үлгілік ережелерге жетілдірек десе, ол мәселені пысықтауға болады. Жалпы біз өзіміз мемлекеттік орган, үкімет, біз үйлестіру органы ретінде өзімізге бағыт-бағдар алуымыз керекпіз. Тамаша. Енді Абзал Нүкенұлы, жалпы қоғамдық кеңестің енгізілгеніне міне 2 жылға жуық уақыт болған екен ғой. Енді алдын ала қорытындысын шығаруға бола ма? Қандай жеңіс бар, қандай жетістік бар осы ретте? Қоғамдық кеңестер қандай кедергілер мысалы анықталып жатыр жалпы? Қоғамдық кеңестер енді 2 жылдық нәтиже жұмыс қорытындысы бойынша, алдын ала қорытындысы бойынша айтуға болатын бір мәселе ол жақсы бір қоғамның пікірінің, қоғам мүддесінің мемлекеттік органдармен шешім қабылдау алдында ескерілуінің бір жақсы құралы болды. Әрине, бәр жерде бірдей емес, кейбір қоғамдық кеңестер белсенді жұмыс істейді. Бұл қоғамның сол жердегі тұрғындардың жалпы белсенділігіне де байланысты. Біздер деген көп жерде жаңа құқығымызды қорғау туралы айтып отырмыз ғой. Қоғамдық кеңестер деген мемлекет тарапынан жалпы заңмен берілген жақсы бұл құрал, өзінің құқығыңды, қоғамның мүддесін, пікірін ескеру туралы. Соны пайдалана білуіміз керек. Жергілікті белсенділер неғұрлым сол жерге жақсы қатысып, өзінің пікірлерін терең білдіріп жатса, кеңінен. Ондай қоғамдық кеңестер әрине мемлекеттік органдарға ықпал ету шеңбері кеңейеді, және мемлекеттік органдарда оны дұрыс қабылдап түсіну керек. Кейбір жағдайда бізге айтып жатады, мемлекеттік органдар жаңағы өзіне жылы-жылы жақсы сөйлейтін адамдарды ғана қабылдап алған деп. Ондай пікір де бар. Бірақ дегенмен бұл жерде екі жақты кешенді жұмыс жүргізу керек. Бір адамның ғана шешімімен қабылданатын емес. Егер де қоғамдық өкілдердің белсенді өкілдері кеңінен қатысып ататын болса, жаңа ішіне кіруге ынталанып ататын болса, ондай мен ойымша кедері үлкен бола қоймайды, тетіктері бар тиісті. Бірақ енді жетілдіруге әрине ешқашанда жетілдіруге кеш емес, кем емес жұмыстар. Тамаша. Енді көрермендерімізден де сұрақтар түсіп жатыр міне. Алдыңғы легі келіп жетті. Ендеше біз өткен сұраққа қайтып оралғанда боламыз, бірақ енді бұл сұрақты жолдауды жөн көріп отырмын. Қоғамдық кеңестердің жұмысына қалай қатыса аламыз дейді. Мен Қазақстан Республикасының азаматы ретінде кеңестің жұмысына қатыса аламын ба дейді. Осы сауалдарды қойыңыздар. Өтініш деп жазып қойыпты. Қоғамдық кеңестің жұмысына қатыса аласыз, егер де мемлекеттік орган, мысалы қандай да бір мемлекет, әкімдік талайық, әкімдік 3 жылда бір жаңарып отыратын қоғамдық кеңес, қазіргі заң тәртібіне сәйкес 3 жылда бір жаңарып отырады. Қоғамдық кеңесті жаңарту бойынша тиісті шешім қабылданады, жұмыс тобы құрылады. Сол жұмыс тобының ішіне жаңағы олар тиісті жариялайды, жариялым береді осындай қоғамдық кеңестер. Әкімдік жанынан деп есептелмейді. Бұл
әкімдік немесе жергілікті көбінесе мәслихаттар, мәслихаттар құрайды. Бұл жаңағы аумақтық және салалық болып құрылады. Бұл жанынан деп айтқанға келмейді, өйткені ол мемлекеттік органның жанынан құрылмайды, бұл мемлекеттік органмен бірлесіп құрылады. Енді бірақ бір ұйымдастырушы орган болу керек қой, сол мемлекеттік орган өзін алады. Орталықта министрлік болуы мүмкін, жергілікті жерде көбінесе мәслихаттар болып жатады. Сондықтан да олар сондай жария берген кезде, содан кейін келген азамат немесе қоғамдық ұйым өз жаңағы кандидатурасын ұсына алады, және ол кандидатура жаңағы ортақ жаңағы тізімге түскеннен кейін жаңағы жұмыс тобы тиісті жаңағы таңдау процедурасын жүргізеді. Ол жерде бәрі ашық жария, кез келген азамат бір жаңағы өзінің уәкіліне, өзінен басқа адамдарға таңдауға құқысы бар. Сондықтан да сондай бір өзінің механизмі бар, тетігі бар. Ең бастысы жаңағы біздер мемлекеттік органдардан да, жалпы осы салада қызмет ететін жаңағы ұйымдардан да сұрайтынымыз, осы қоғамдық кеңестерді құру бойынша тиісті шешім қабылданған кезде бұны кең ақпараттандырып, кең жария етіп өткізу керек. Себебі халықтың көпшілігі, халық жалпы білу керек, осындай кеңес бар екен, оған жаңағы құрамына жаңарту жүріп жатқан. Сондықтан да сол кезде неғұрлым көп адамдар қатысуға мүмкін болады. Тамаша, тамаша, иә. Енді әрине оны жергілікті жерде қоғамдық ұйымдарда өздері қадағалап жүру керек, осы қоғамдық кеңестердің жұмысын ұйымдастыру бойынша қандай жаңағы кем-кетігі бар, немесе қалай жүріп жатқан бойынша. Тамаша, толыққанды жауап алдық деп есептеймін. Енді осы қоғамдық кеңесті құруда жалпы шетелдегі жағдай қандай, және бізде қай елдің мүмкін бір тәжірибесі ескерілген? Енді шетелдерде әртүрлі нелер бар. Мысалға енді Финляндияда жақсы қоғамдық кеңестер жолға қойылған, Швецияда жақсы көріністер бар, Германияда бар, әр елде әрқандай. Біз енді түрлі араб елдерінде де бар, ақш та. Енді біз мысалға қоғамдық кеңестердің жұмысын жетілдіру туралы айтқан кезде біз өзімізге келетінін алуымыз керек. Әрине шетелдік тәжірибелерді зерттейсің. Мәселен, кейбір жерлерде қоғамдық кеңестердің жұмыстары жаңағы жергілікті ғана мәселемен шектелген. Тек сол жердің мәселесін ғана шешеді, немесе тек ғана бір саланың мәселесін. Мәселен, жергілікті жерде ол жаңағы тұрғын үй шаруашылық мәселесімен айналысуы мүмкін. А бізде мысалы қоғамдық кеңестер әртүрлі кең мәселені талқылайды ғой. Мәселен, кей өткенде ғана өздеріңіз білесіз, латын қарпі талқыланған кезде Алматы қаласының қоғамдық кеңесі латын қарпіне байланысты пікір талас ұйымдастырып өзінің пікірін берді. Мәселен, кей біздің қоғамдық кеңестер өзінің жергілікті мәселелерінен бөлек жалпы ұлттық мәселеге де өз пікірін білдіреді. Ол да бір жақсы көрініс деп есептеймін. Енді жалпы айтатын болсақ, бір нәрсені ескеруіміз керек. Қоғамдық кеңестердің шешімдері ол ұсыным ретінде беріледі. Ол шешім қабылдануға міндетті емес. Осыны кейбір мемлекеттік органдарда, қоғамдық кеңестерде дұрыс түсінбейді. Бұл қоғамдық кеңестердің табиғи ұтымды тұсы, оны түсіне білу керек. Қоғамдық кеңес басқа институттармен шатастыруға болмайды. Ол әкімдік емес, ол мәслихат емес, басқаша мемлекеттік орган емес, ол құқық қорғау органы емес. Сондықтан да оның ең үлкен құнды ұтымды тұсы оның қоғамдық табиғатында. Осы қоғамдық табиғаты оның тәуелсіздігі мен шешім қабылдауда ерік жігерін білдіреді. Сондықтан да осы табиғатынан айрылмаса екен деп тілейміз. Бізде қоғамдық кеңестер оны жақсы түсінеді, бірақ дегенмен өзінің жұмысына деген бір қажетті, тиісті қолдаулар қажет екенін айтып жатыр. Оны енді мәжілісте жақсылап талқылайтын боламыз деп есептеймін. Жаңа бір сөзіңізді тоқталып кеткім келіп отыр, ерекше бір сөзіңізді айтып өттіңіз, осы кеңестер қоғамдық бақылау жүргізеді. Иә. Соны тарқатып отырсақ. Қоғамдық бақылау жүреді. Қоғамдық бақылаудың бірнеше түрі бар. Ол жаңағы негізгі оның міндеті деп айтсақ болады қоғамдық кеңестің. Олар түрлі мемлекеттік органдардың түрлі шешімдерінің қалай жүзеге асып жатқанын бақылай алады. Мониторинг жүргізеді. Тиісті мәселен, кей жаңағы көлік жүйесіне байланысты қабылданған шешім болса, ол қалай жүзеге асып жатыр, немесе жаңағы ауыл шаруашылығына байланысты қабылданған шешімдердің жергілікті жерде қалай жүргізіп жатқанын өздері топ құрып тиісті мониторинг жүргізеді. Болмаса ал сол мемлекеттік органдарды бақылай ала ма? Бақылайды ғой, солардың жұмысын бақылайды. Қоғамдық бақылау ұйымдастырады, өзінің қорытындысын шығарып тиісті жаңағы құжаттар енгізеді. Содан кейін екінші мәселе, бұл қоғамдық кеңестер тиісті мемлекеттік органдардың және олардың лауазымды қызметкерлерінің есептерін тыңдайды. Оны жүйелі түрде жүргізе алады. Сонымен қатар қоғамдық кеңестер жаңағы түрлі мәселелер бойынша қоғамдық тыңдаулар ұйымдастырады. Осындай түрлері бар. Сондықтан да қоғамдық кеңестерде бүгінгі күні жаңағы өзіне тән, өзіне жүктелген міндеттері ауқымды,
Арине, ужерде, бужерде, енді жергілікті, жаңағы, жалпы, біз айтқан кезде, азаматтық қоғамның даму деңгейінің, жаңа, көрініс туралы айтуымыз керек. Қоғамдық кеңестер ол, жалпы, өзімен өзі жүрген үйістіміз, ол сол жердегі ұйыватқан қоғамдық ұйымдар өкілдерінің, азаматтық қоғамның белсенділігінің көрінісі деп айталамыз. Сондықтан да әр өңірде қоғамдық сала қоғам ұйымдары өздері белсенді танытып атса, олар неғұрлым белсенді қатысып атса, ол жалпы сол өңірге де жақсы. Өйткені мәселелері неғұрлым жан жақты әрі қарқынды нәтижелі шешіледі. Екінші жағынан ол жалпы мемлекетке жақсы. Мемлекеттің тынысы кеңейеді. Даму өрісі өседі. Жақсы, енді Абзал Нүкенұлы, алдын ала кешірім сұраймын, өйткені осы планшетке бағандан бері жоқшиып отырған себебім. Көрермендеріміз белсенді сұрақ жолдап отыр. Мысалы, келесі. Осы қоғамдық кеңестер жергілікті мәслихаттардың жұмысын қайталамай ма екен дейді. Олар да бақылау жүргізеді ғой. Құрамында қоғам өкілдері бар дейді. Бұл сұрақ дұрыс өте заңды қойылған сұрақ, өте жақсы сұрақ деп айтар едім. Осындай бізде бір пікірлер туындап жатыр. Ол әрине бір кейбір қоғамдық кеңестердің міндеттерінен шығатын нәрсе, мәселен, жаңағы жергілікті бюджетті жаңа қалыптастыру кезінде қоғамдық кеңестерді талқылау байланысты, ол мәслихатты талқылады ғой мәселен. Бірақ бұл қоғамдық кеңестер мәслихаттың жұмысын қайталайды деп еш айтылмаймыз. Себебі мәслихаттың өз мемлекеттік жүйеге енгізілген, кіргізілген өзінің міндеті бар. Оның шешімі одан кейін міндетті. Өзіңіз білесіз. А қоғамдық кеңестердің шешімі ол ұсыным ретінде қабылданады. Және көбінесе мәслихаттар жетпей жататын жерде қоғамдық кеңестер белсенді жүреді. Өйткені олар мәслихат сияқты байланбаған. Содан кейін мәслихат сияқты олар жаңағы жауапкершілігі де үлкен емес ондай. Сондықтан да олар өңір-өңірде жүріп түрлі мәселелерді, олардың ең бірінші міндеті өңірлердің қоғам тарапынан көтеріп атқан мәселелерді қойып, соны батыл-батыл шешуге жаңағы ынталану, сол іздеу. Бірақ сонымен қатар мынандай бір мәселе бар. Біз қазір мәжіліс барысында, мен ойымша, ол мәселеге тоқталамыз сарапшылардың ұсынысымен. Осы мүмкін қоғамдық кеңестердің жұмысын бүгінгіні мәслихатпен шатастырмас үшін әр қайсысын өз жолына қою керек шығар деген. Мәселен, кей мәслихатқа қоғамдық кеңеспен екеуінің арасында жүрген міндеттерді шектеп, мәслихатқа өз тиесілін беріп, қоғамдық кеңестерден оны алу. Мәселен, кей сол кезде анық қоғамдық кеңестің табиғи қоғамдық өзінің көрінісі, өзінің табиғи болмысы анық шығу керек. Мүмкін сондай да ұсыныстар болып жатыр. Мүмкін ол да талқыланып, ертең шешімін табып жатыр. Иә, олай болса енді істеріңізге сәттілік тілейміз. Бізге берілген 20 минутта енді соңына жеткен екен. Бірақ соңғы сұрағым бар, осы мәжіліске қатысты. Бұл енді қандай дәстүрлі шара бола ма, болашақта ұйымдастырыла ма жалпы? Жақсы сұрақ. Енді биылғы жылы біз біріншісін өткізіп отырмыз. Егер де негізі қоғамдық кеңестер тарапынан осындай бір жүйелі түрде өткізіліп тұрса деген ұсыныстар бар. Егер де осы мәжіліс егер де тұрақты түрде өткізіліп тұрсын деп шешсе, мен ойымша ол шешімді біз құптауға еш кедергі болмайды. Жақсы, олай болса істеріңізге сәттілік, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Рахмет сізге. Қазақстан Республикасы дін істері және азаматтық қоғам министрінің орынбасары Абзал Нүкенов студияға келіп, 13 қараша күні өтетін қоғамдық кеңестердің бірінші республикалық мәжілісі жайлы егжей-тегжейлі айтып берді. Әзірге осы, келесі жүздескенше күн жақсы.